Қазақстанға келетін шетелдік инвесторлар мен кәсіпкерлердің 65% Алматыны таңдайды. Бұл туралы бүгін Швейцария бизнесмендерімен Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы арасындағы кездесуде айтылды. Экономика мен туризмді дамытқан ел инвесторлары Қазақстан экономикасына қаржы құюға дайын. Сол мақсатта Алматы қаласын өз көздерімен көруге келіпті. Оңтүстік Астана еліміздегі ең ірі экономика мен қаржы орталығы. Швейцариялық қонақтар еліміздің туризм, медицина және өндіріс саласына қызығушылық танытуда. Visiting Алматы. Біз Алматы қаласының инвестициялық климатын өз көзімізбен көру үшін арнайы келдік. Қаржы салмас бұрын қаладағы қолғалатын салаларды зерттеп мүмкіндігіне көз жеткізуіміз керек. Біздің делегация Алматыға алғаш келді. Яғни қаланың дамуы мен мүмкіндіктері өте көп. Болашақта осы қалаға арналған өз жобаларымызбен келеміз деп ойлаймын. Швейцария мемлекетінен қазақ жерінде Алматы қаласында өздерінің медицина саласында, банктық саласында және тағы да бір құрылыс саласында және көптеген басқа салалар бойынша өзінің енді инвестор ретінде өзін қарастырып отыр.